Цунами, лавадан цунами болады дейді ғой. Е, не істеймін енді, еба? Бункер сала саламын. А, айтпақшы, сәлем, достар, сіздермен болған мен, Бека. Қазір, еп, не болады дейді ғой. Е, жителі, барлықтарың неғып үйіп жатсыңдар? Лавадан цунами біздің жерге келеді екен қой. Біз бәріміз үйге кіріп жатырық. Сен де үйіңде отыр, так что. Окей. Ё-моё, қай жерге жасасам екен бункерімді? А, қай жерге? Мына жақ нормально жасайын. Ё-моё, ден азан. Так, енді менде бүгін креатив бар, айтпақшы. Так, так, бәрін үйіне кіргізіп тастайық. Не басып кетті бәрі үйіне? Ал тез жасау керек енді үйді, бункерімді. Сындырайын, сындырайын. Опа, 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 сындырайын. Короче, айтпақшы, достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Негізі мен көп танылып жатқан жоқ екенмін ғой, жайдан жай видео түсіріп. Ана, өшіп тастайыншы. Негізі үлкен қылып салмаймын мен, жасап тастау керек. Бірақ, е-мое, ана жерінен шығарамын ғой қазір. Осы жақтан бір рет или екі рет давай шығарайын енді. Опа, сындыр, сындыр. Енді неғып бара жатыр? О, дәл әкеппін ғой. Е, ей, жауып тастайын аяғын. Короче, лавадан цунами болады дейді ғой. Е, не істейміз енді? Е, бірақ тырысамыз ғой. Короче, достар, енді тез тез сап тастау керек. Так, міне, міне, осылай бункерімізді әдемілеп салу керек. Енді бункеріміз әдемі шықса болды. И сосын қайдағы, ей, әсіресе төбе жағына мән беру керек қой. Тағы лава ағып кетіп, тағы или өтірік болса ше, өзіне қалдыра саламын. Не болыпты? Бірақ цунами ол бір күннен кейін кетеді дейді ғой. Иә, бір күн шыдау керек енді осының ішінде. Так, опа, опа, сынып тастайын бәрін. Енді немен жапсам екен? Немен қоршасам мына жағын? Е, идея келді! Вообще сынбайтын зат таба алмаймын ба? Міне, осы болды. Осымен зың болады деп, зың шығады енді менің бункерім. Иә, бірақ ұнамауы да мүмкін сіздерге, өзіме ұнап тұруы, ұнауы мүмкін енді. Короче, бізде мод жоқ андай не істейтін, осы жерге қоятын деген сияқты. Кейін мод тартып алу керек, а то болмайды ғой, ешқайсысы көрмейді. Жасау керек. Жаса, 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 тез, тез. Лава ақпай, ақпаса жаман болады ғой. Мына бекер жасаймыз, бірақ одан жақсы болады негізі. Тез жасап тастау керек. Ой, ё-моё. Так, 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 сындыр, сындыр, жауып тастайын. Опа, опа, жабайын. Опа, опа, опа. Айтпақшы, достар, столға қоямыз деп болған соң көрсетемін. Міне ше, осындай болып шықты. Енді бізге, так, мынау қайда кетті? Мынау төсек керек ең бірінші. И одан кейін керек заттар ала береміз. Осындай факел. Факел болмаса, қараңғыда отырасың ба? Міне, қоймайды екен. Так, бізге нетті, кухняға керек заттар, кухняға, кухня бәрін ала саламын енді. Сосын барып ең қатты қатты керек затты айтамын қазір. Міне, Ең қатты керек зат тамақ. Тамақсыз өмір сүрмейсің вообще. Бірақ судың да суға сұрауы бар, е, су да керек, а то болмайды ғой. А былай верстакты, опа, болды, нормально. Мына ішіне тамақтарды салып қояйын. Мынаның бәрін өзіме алып алайын, керек емес енді олар. Так, осы и сосын, ойбай, мынау, ойбай, ананы өшіріп жіберіппін ғой. Опа, мына жерге қоя салайын. О, так, мынаны мына жаққа қояйын, жараспай қалды. Мына жақ нормально. Енді бізге кітап керек, кітап, андай не, книжный шкаф, книжный шкаф керек бізге қазір. Книжный шкаф, книжный шкаф, міне. Ой, ё-моё, нормально, бұл дайын. Енді ұйықтап алайын, цунами болады керек. Ей, ебать, ебать, достар, мә, лава, мә, денем күйіп кетті. Ё-моё, лава кәдімгідей тесіп тұр ғой мынаны. Бір күн шыдау керек енді мынаның ішінде. Ё-моё, айтпақшы, ана лава неғып алды дейсіздер ма? Өйткені ол лаваны, екі лаваны салыстырып көремін ба деп қуып. Онда сау болыңыздар, достар.